армысыздар құрметті эфирде өзекті сала бағдарламасы және мен тұрар жылмаған жолмағанбетов транспорттық инфрақұрылым әрбір елдің әлеметтік экономикалық дамуында үлкен рөл атқарады экономикалық өсім ұлттық экономиканың бәсекелестігін арттыруда және халықтың өмір сүру сапасына тікелей ықпал ететін фактор осы орайда соңғы он жылдықта ел экономикасы транспорттық инфрақұрылымды дамыту үшін 6,5 бүтін оннан бес миллиард ақш доллар бөлген дегенмен осы жол көлік инфрақұрылымыда шешілмеген мәселелер бар осы жағдайды ескеріп жұзынақты қадам ұлт жоспарында жол көлік инфрақұрылымын қалыптастыру және дамыту жөнде бірыңғай оператор қалыптастыру үшін стратегияы инвестор тарту бойынша елу қадам қарастырылған бүгін осы тақырыпты талқайтын боламыз таныс спонсор студия қонағы бұл инвестиция және даму министрлігі ә, автомобиль жолдары комитетінің төрағасының орынбасары абылалиев сәтжан айтинұлы студияға қош келіпсіз сатжан мырза бірінші кезекте осы еліміздегі автомобиль жолдары сол бойынша ақпарат берсеңіз олардың ә, көлемі қандай және жағдайы қалай мына да, бүгінгі күні қазақстан республикасында негізінен жалпы ә, жалпы жүз мыңға тарта жүз ә, мың километрге тарта автомобиль жолдары бар оның ішіндегі мына жиырма үш мың жарым километрі ол ә, республикалық немесе халықаралық транзиттік дәліздер болып табылады қалғандары жергілікті жолдар олар мына облыстық немесе аудандық болып бөлінеді бүгінгі күні енді жай жолдардың жай күйі әртүрлі деп айтсақ та болады ол мынағы республикалық жолдарда олардың жағдайын жақсарту м совет үкіметі құлағаннан кейін тарағаннан кейінгі уақытта осы республикалық жолдарда көп жұмыстар жасалды ол ә, мына екі мың бірінші жылы бірінші рет жолдар жылы болып белгіленіп сол кезде бірінші бағдарлама қабылданған ә, содан арқасында мына бүгінгі күнге дейін үлкен жұмыстар жасалып кележатыр өзіңіз айтып кеткендей үлкен қаржылар жұмсалып yeah, жатыр алты жарымард соған байланысты бүгінгі? бүгінгі күні жергілік ә, республикалық немесе халықаралық жолдардың сексен бес пайызы жақсы немесе қанағаттандырлық деген жағдайға жетті сексен бес пайызы иә ал мына жергілікті жолдар облыстық болмаса ө, ө, аудандық жолдар олардың бүгінгі күн жағдайы қырық пайызға дейін қанағаттандырылыз жағдайда болып отыр сіз айттыңыз жүз мың километр жол дедіңіз енді соңғы тәуелсіздік алғаннан бері бұл қаншалықты өсті илди сол күйінде қалды ма жүз мың негізінен мына республикадағы жолдардың өзі оның ө, торабы сол мына алпыс жылдары құралған иә yeah. ол жолдардың бәрі сол кезде ол жолдардың керектігі ол жолдардың маңызы сол кезде ғана белгілі болып салынған жолдар бүгінгі күні біз жаңадан көп жолдар салып жоқпыз барынша сол мынағы ә, соңғы кезде бүлінген жолдардың жағдайын жақсартып оларды реконструкциялап немесе күрделі жөндеп мына техника экономикалық жағдайын ә, бұрынғы қалпына келтіру жұмыстарын жасап жатырмыз яғни басты мақсат сол қолда бар жүз мың километр жолды өз деңгейінде сақтап қалу жөндеу жұмыстарын өткізу сол болып табылады ғой иә yeah. негізгі осыы бар ә, торап жол тораптарын жақсы жағдайда ұстап ол жердегі ә, қауіпсіздік жағдайын жақсарту болмаса жолдағы жүру уақытын қысқарту ә, осы біздердің негізгі бірінші мақсаттарымыз болып табылады mm -hmm. жақсы түсінікті енді мен білгім келетіні ә, нақты соңғы он жылда біз білеміз осы Ға, жол инфрақұрылымын дамыту сонымен қатар темір жол болсын тағы да басқасы болсын бұл ә, мемлекеттік бағдарлама индустрияландыру бағдарламасына тұспа тұс келеді яғни мүмкіндігінше осы ә, саламен бірге ірлесіп отыр соңғы 5-6 жылда осы бағытта қандай жобалар іске асылды қандай жолдар салынды немесе мына ә, ә, тәуелсіздік алғаннан бері негізінен мына республикалық немесе халықаралық жолдардың да он шақырымнан астам жол қайта жөнделген сосын қалған манағы ағымдағы жөндеу жұмыстары енді ол барынша қаржы бөлу бойынша жұмыстар жасалып жатыр айта кететін болсақ мысалы осы соңғы жылдары негізгі жұмыстардың көбі халықаралық ә, дәліздердің бойында жұмыстар атқарылды сонымен қатар мына облысаралық жолдар немесе мына республикалық жолдардың ішіндегі ең қарқындылығы үлкен жағдайы нашар болмаса ол жердегі ә, жол көлік оқиғалары өте көп болатын жолдарды бірінші кезекке қойу арқасында сондай мақсатта жұмыстар жүріліжатыр мысалы бірінші айта кететін болсақ мысалы астанадан қостанайға баратын одан ары қарай ресейге шығатын дәліз ол толығымен аяқталды одан ертерек мына батыс қазақстан облысында ақтөбе облысында үлкен жолдардың құрылысы болған еді ақтөбе мен орал қалаларының арасындағы үлкен құрылыс жұмыстары аяқталды орал мен атырау арасындағы құрылыс жұмыстары ол мына екі мың бес екі мың алтыншы жылдары аяқталған болатын ә, сонымен бірге ә, анаға, астанаға көшкен кезде үлкен жұмыстар керек болуына байланысты бұл тоқсан сегіз екі мыңыншы ғой иә сол кездерде мысалы алматы мен астананың арасындағы жол көлігін жақсарту үшін сол кезде қолда бар қаржымен сол жолдың ә, жай күйін жақсарту жұмыстарды жасалған болатын бүгінгі күні мысалы ол жолдарға қайтадан кіріп жатырмыз неге десеңіз арасында қарқындылық өсті ол жер бұрын екі жолақты үшінші ә, категориядағы жолдар болатын болса бүгінгі оны екі есе үлкейтуге тура келіп жатыр ол дейтін мына жолдағы қарқындылықтардың өсуі республикадағы автомобильдердің көліктердің санының үлкеюіне байланысты немесе мына экономикалық ахуалдың артуына байланысты болу керек бәрі тікелей соған байланысты қарқындылықтар көбейіп жатыр енді сонымен қатар ә, үлкен соңғы осы жобалардың ішіне ә, батыс еуропа батыс қытай и yeah, жобасын айтып кетуіміз керек mm -hmm. Бұл енді екі ә, мың тоғызыншы жылдан басталып біір ә, биыл бітірген ә, аяқтап жатырмыз ол дейтін екі мың жарымдай шақырым жолды осындай қысқа уақытта салу ол ә, үлкен шаруалар иә yeah, yeah. бұл мега жобалардың қатарына кіреді бұр уктур оның айта кететін болсақ ол дейтін бұл екі жүзден астам елді мекенді жолмен қамтып республиканың деңгейін өзін алып қарасақ және де ұм, ол жолдарды салғаннан кейін осы жолдың ықпалын немесе осының пайдасын бес жарым миллиондай республиканың халқы пайдасын көріп отыр деп айтсақ болады ол мына бес облыспен өтеді мына алматы жамбыл оңтүстік қазақстан қызылорда ақтөбе облыстарымен сонда мына халықтың үштен бірі осы жолды пайдаланып отыр деп айтсақ та болады ол мына жұмыс салу кезінде оның одан келген пайдалар бүгінгі күні жасалып жатқан жұмыстардың бәрі ол мына қолданушылар өздері көріп біліп ә, бағасын беріп жатар енді ә, жергілікті жолдар болатын болса енді ә, жолдардың жағдайы ол жерде мына төменірек айтып кеттім ол жағына да ә, соңғы жылдары көңіл бөліне бастады мысалы жергілікті жерлерде мысалы облыстардың көбінде ә, жолға қаражат бөлуге олардың жағдайы келе бермейді соған байланысты осы мына екі мыңыншы жылдан бастап а екі мың жылдан бастап Ә, республикалық бюджеттен арнаулы трансферттер бөліну жұмыстары қаралып жатыр биылғы ә, осы соңғы жылдарда жылына 30-35 миллиард теңгедей мына он төрт облысқа теңдей бөлініп қаражаттар жатыр бө, бөлі ол жолдарға сол облыстар өзінің деңгейіндегі ә, керекті деген немесе бірінші маңызды деген жолдарында ә, сәйкесінше жол құрылыс жұмыстарын жүргізіпат яғни керекті жол яғни приоритет қойып иә маңызды Қия. бір екі қала арасындағы экономикалық неге байланысты немесе халық тығызына байланысты сол есеппен жолдар жасалынатын болады иә жақсы енді келесі кезекте ә, жылда осыншама жол салынды осыншама темір жол салынды енді ә, менің ойымша тәуелсіз сарапшылардың ә, несіне бағасына мән берген дұрыс деп ойлаймын сол себептен біз әлемдік жаңағы бәсекелестік рейтингіне көз салдық бұл жалпы ә, the world Economic forum рейтингісі бойынша графикке назар аударсақ біздегі жалпы инфрақұрылымның сапасы бойынша ә, 137 жүз елдің ішінде 2010 мың жылы біздің рейтингіміз 64 төртінші орын болған екен енді бүгінгі күні екі мың жылы жалпы инфрақұрылым бойынша жетпіс жетінші орынға ие төмендеп кеттік яғни бізде көрсе нашарлап жатыр келесі кезек нақты бүгінгі міне тақырыпқа байланысты бұл жолдар сапасы автомобиль жолдар көлігі бойынша сол бір жүз отыз жеті елдің ішінде біз 2010 мың жылы бір жүз орында болғанбыз бүгінгі күні бір жүз он орынға келдік екі, екі орын жоғары бірақ дегенмен отыз жеті мемлекет ішінде бір жүз он бесінші орынды алу меніңше бұл нашар көрсеткіш енді жалпы қосымша теміржол инфраструклырына қоссалсақ Ә, сол жүз отыз жеті елдің ішінде екі мың жылы біз жиырма жетінші орында болғанбыз бүгінгі күні отыз екінші орынға түскенбіз яғни көрсеткіштер төмендеп бара жатыр енді ә, жол инфрақұрылымын төмендеуі сіздің ойыңызша осындай ә, соңғы қатарда болу немен байланысты біріншіден ә, менің айты, айтып кеткендегідей айтып, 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 негізгі бүгінгі күні ә, жолдың жол күйдің жағдайы жақсаруы ол мына республикалық немесе халықаралық жолдарда жақсы деңгейге көтеріліп деп айтып айт, айттым ғой иә yeah. сонымен қатар мына жергілікті жолдарда ө, оның жай күйі бүгінгі күні ө, көп облыстарда өте төмен жағдайда mm -hmm. сонымен қатар көп елді мекендердің ішіндегі жолдардың жағдайы жаман ө, нашар жағдайлар ө, көп орын жатыр. соған байланысты мына осы рейтингті ө, шығарған кезде мына респонденттерден сұрақтар жасаған кезде иә бұл сұрыс ә, соған мына жергілікті жолдардың немесе мына елді мекеннің ішіндегі жолдардың жағдайы көп әсерін тигізеді ғой деп ойлаймын енді біздер өзіміз мына көрші елдер немесе өзіміз қатарлы елдердің жасалып жатырған жұмыстарын қарасақ мына өзіміздің қатарымызда тұрған елдердің ол жерде де біздердегідей бүгінгі күні үлкен қаражат бөліп жолдардың жағдайын жасатып отырған ә, бізден көбірек жасапватырған мемлекеттер аз әсіресе мына осы да, тәуелсіздік мемлекет достастықтардың ішінде ә, біздің бүгінгі күні біздің жасап жатған ә, жолдардың көлемі олардың, олардың көп елдердікінен әлдеқайда жоғары болып табылады атап өтсем біздегі жылда проблема болатыны мына жезқазған мен қызылорда аласындағы жолдың мүлдем болмауы иә одан да бөлек басқа да жолдар бар біздің мысалы алматы мен астана қаласында арасындағы республика жолдың өзі ә, ну халықтың айтуы бойынша арасында сын көтермейді сіздің ойыңызша осы саладағы басты нақты проблеманы атап өтіңізші менді mm -hmm. ә, мына тәуелсіздік алғаннан бері он мың шақырым жолдарды қайта жөндеу жұмыстарын жасадық дедім ғой иә yeah. бүгінгі күнгі цифрамызды қарасақ біздер мысалы биылғы жылдың өзінде төрт мың төрт жүз шақырым жолда құрылыс жұмыстары жүріп жатыр республикалық болмаса халықаралық ә, маңызы бар жолдарда елімізде жүз мың километр шаршы жол yeah. осының ішінде төрт мыңна жұмыс жүргізіп жатыр иә төрт мың төрт жүз шақырымда республикалық жолдарда жұмыс жүріп жатыр yeah сондықтан мына бұрын тәуелсіздік алғаннан бері он мыңа шақырым жұмыс жасап биылдың өзінде төрт жарым мыңнан аста төрт мың жарымнан астам шақырым жолдар құрылыстар жүргізіліватырғанын қарасақ ө, жол құрылыс жұмыстарының көлемі жатыр ұлғай ұлғайып жатыр оған байланысты енді оған байланысты елде бізде осы көлемді игеретін компаниялар керек мамандар керек одан қалды осы жолға келетін құрылыс материалдарын шығаратын кәсіпорындардың ә, олар жаңадан құрылу керек болмаса бар кәсіпорындар өздерінің шығару көлемін ұлғайту керек болады мысалы темір бетон ә, болмаса мына темір арматура ә, темір ә, болмаса мына қиыршық тастар шығаратын заводтар осылардың бәрі өздерінің көлемдерін үлкейту керек сондықтан мына бірден барлық жолды жасап тауо бізге келмейді оған ә, она өнеркәсіптің деңгейі болмаса кадр ә, мәселесін бәрін шешіп барып жыл сайын жайлап жайлап мына жол жұмыс жасау ә, көлемін арттырып отырамызмх енді ә, негізі еліміздің е... территориясы бұл фактор бола алаы ма осы ә, жол инфрақұрылымын дамытудағы бір проблема болатындай бізде халық тығызы бар болғаны он жеті милин алт еліміздің територия бойынша әлемде тоғызыншы орын аламыз ол ол ең дұрыс ә, ең үлкен факторлардың біреуі мысалы ел, ә, елдің тығыздығы деген ә, жолдардың тығыздығы деген көрсеткіштер бар мын а соған байланысты біздер ол жерде ең соңғы орында боламыз неге десеңіз біздердің ең жақын ірі қалалардың арасының өзі бір бес шақырымнан иә сондықтан екі қаланың арасындағы көлік қатынасын жақсарту үшін басқа елдер мысалы европада 20 шақырымға 20 шақырым жол салып екі үлкен қаласын жақсы байланыспен жасаса біздер екі облыс орталығын жалғастыру үшін 500 жүз шақырым жолды салуымыз керек о оны, оның үстіне қосарым бір шаршы бір километр жолдың екі ә, миллионнан асып түсетінін ескерсек бұл үлкен айырмашылық болып табылады иә yeah, ол манағы үлкен капиталды капитал ә, көлемін талап ететін жұмыстар болып табылады mm -hmm. сондықтан мына біздің жолдарда мына ә, жолға инвестиция тарту болмаса манағы. не ә, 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 мемлекеттік жекеменшік әріптестік арқылы жобаларды іске асыруға ғы. осы факторлар біздерді ұстатып отыр жақсы yeah. түсіндім мысалы yeah. ә, айтады негізі мына ақылы жол салып оның салынған қаражатты сол ақының көлемінен қайтарып алу үшін ақтау үшін иә yeah, ақтау үшін ә, жобада бір ә, күніне қырық мыңнан астам көлік өтетін жолдарда ол тиімді болып саналады иә yeah. ондай жолдар бізде ә, республика бойынша ондай жол жоқ ғы бүгінгі күні екі облыс орталығын алып қарағанның өзінде ол жерде он мыңнан ә, бір суткаде он бес мыңнан артық ғана ә, ә, жол көліктер ғана жүретін сондықтан ә, осындай ұстап тұрған бізді факторлар бар сәйкесінше ол инвестицияны ақтау екі немесе үш есеге ұзарып кетуі мүмкін дейсіз ғой иә соған байланысты көп жағдайда ол манағы инвесторлардың келуін тоқтатып ә, қызығушылығын азайтып отыр ал онда мына қадамды қалай аламыз міне елу сегізінші қадам бұл жол көлік инфрақұрылымын қалыптастыру және дамыту жөнінде бірыңғай операторды стратегиялық инвестор тарту шарасы бұл бойынша сонда қалай іске асатын болады сіздің ойыңыз енді ө, осы елу сегізінші қадамның аясында он бесінші жылдың аяғында мына тиісті заңдарға өзгеріс енгізіліп мына ұлттық оператор бірыңғай оператор дейміз қазавтожол компаниясының құрылуына байланысты оған үлкен Ө, құзыреттер берілді Ұғы. ол бойынша ол өзі мемлекеттің араласуынсыз енді инвесторларды тартып жолдың жағдайын жақсартуға құқылығы бар соған байланысты ө, болмаса жаңадан салынған жолдарда ө, дайын жолдарда оларға ақылы ақы енгізу ақы алу ө, пункттерін ұйымдастыруға ақылы жол ұйымдастыруға өзінің құзыреті берілді соған байланысты бүгін жұмыстар ондай жұмыстар жасалып жатыр бүгінгі күні айта кететін болсақ қазавтожол компаниясы осы соңғы жылда мына иксим банкпен әріптестік арқасында ә, бірде 6 миллиардтай долларға ә, қаражатқа келісімге қол қойып бүгінгі күні үлкен төрт жобаны бастау жұмыста бастап кетті деп айтуға болады ол мына талдықорған мен өскеменнің арасы қалбатаудан майқапшағайға шығатын жол болмаса мерке шу бурыл байтал деген жол мысалы үлкен астана ә, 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 қаласының оңтүстік батыс айналма жолын салу құрылыстарын осы инвестициялар арқылы құрылысын бастап жатыр сонымен қатар осы ұлттық оператор ұлттық оператор мынаң соңғы жылдары салынған жолдарға жағдайы жақсы жолдарға ақы енгізу жұмыстарын жүргізіп жүргіз жатыр жөндеу жұмыстары ұсын, да? иә жоқ жөндеу оған дайындық жұмыстарын жүргізіп жатыр бүгінгі күні ол осы инвестиция тартуға болмаса мына қосымша әріптестер тарту жұмыстарын жүргізіп жатыр енді инвестиция тарту жобасында мынағы ә, мемлекеттік әріптестік ә, саласында да қол, ә, жұмыстар жүргізіп жатырмыз ол мына соңғы кезде біздер көп айтып жүрміз мына үлкен алматы айналма жолы деп айтып ғой мына осы жобаны біз көптен бері іске асыру жұмыстарын жасап жатырмыз бұл О, жобаға қателеспесем бір он жылдай болып қалды ғой деймін иә жылда көтеріледі бірақ оның қаражатын үлкенділге және өзінің ақталы ұзақ болған себептен жылдан жылға кейінге қалдырып жатыр расында бұл қызық енді иә он жылдан артық осы жұмыста осы жобада жұмыстар, жұмыстар жүргізіліп жатыр бұл неге бұл жобаны біздер мына мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында іске асыруды да, қарастырып жатырмыз неге десеңіз бұл үлкен жоба бұл жобада бұл жолда халықтың ең тығыз орналасқан аймақта орналасқанына байланысты ол жердегі қарқындылық манағы айтып кеткендей отыз сегіз мың ә, тәулігіне отыз сегіз мың көлік күтіліп отырмыз соған байланысты осы жолда тартылған қаражаттың біразын сол мана ақылы жол арқылы қайтаруға болады Сонықтан міне мына елімізде ә, көрсеткіш ретінде бір жақсы жобаны іске асырып сол арқылы мына халықаралық инвесторларға көрсетіп міне бізде осындай жоба бар сондықтан осы жоба өткізсе басқа жобаларға да үлкен жол ашатын жоба болып тұр ол неге он жыл бойы тек қана оны қарап отырған жоқпыз біздер маңа, шетелдік немесе халықаралық ұйымдармен көп ақылдастық олардан көптеген ұсыныстар алдық соған байланысты ә, бірнеше рет ә, мына елімізде заңнамалық актілерге өзгерістер енгізілді оған байланысты манау келетін инвесторлардың құқығын қорғау немесе оларға жақсы жағдай жасауға байланысты бүгінгі күні оны соңғы этапына жеттік деп ойлаймыз бүгінгі күні өздеріңіз білесіздер өткенде осы соңғы меморандумға қол қойылып өткізіліпатырған конкурстық конкурстың нәтижесі аяқталып жатыр осы енді бұйыртса келесі жылы құрылыс жұмыстары басталады деп күтіліп отырмыз үлкен жұмыстар басталады деп енді осы жоба іске асса одан кейін дәл осындай механизм арқылы осы тетіктерді пайдаланып тағы да бірнеше жолдарды жасау күтіп отырмыз ол мысалы енді жобаның сәттілігі ол мына халықтың тығыздығына жолдағы қарқындылыққа байланысты деп айтсақ келесі жобамыз ол мына шымкент қаласынаң соған, соған оған қоса енді мына сарыағаш ауданының айналма жолы бүгінгі күні өздеріңіз білесіздер ана жібек жолынан ары қарай сарыағашқа баратын болсаңыз ә, сарыағаштың көшесімен ғана өтесіз ол дейтін негізі республикалық халықаралық жол ары қарай өзбекстанға шығатын жол ә, ол ә, жердегі бүгінгі күні қозғалыстың қарқындылығы бүгіннің өзінде 15 бес мыңнан асып отыр ол жердегі жол көлік оқиғаларының жағдайы өте төмен жүріп жатырған жолдағы қозғалыс жылдамдығы өте төмен болып сондықтан ол жерде жаңа айналма жол салу іске асырылады осы жобаларды да сол мына жекеменшік мемлекеттік әріптестік аясында іске асырамыз деп отырмыз енді сіз менің түсінуімше басты критерий бұл әріптестік бойынша егер де бір жерге жол салынатын болса инфрақұрылым сал ол өзін ақтау керек бірінші басты критерий бұл халықтың тығыздығы үлкен болу керек иә енді біздің басқа да елді мекендер бар мысалға сол қызылорда облысы батыс қазақстандағы ел тығыздығы төмен бірақ дегенмен проблемалар әлі де болса бар осы жолдар бойынша бұлармен қалай мәселе шешілетін болады келешекте енді оған ә, мына мына жекеменшік әріптестікке өтпейтін критерийден өтпейтін жолдар болса оған басқа механизмдер қарастырамыз Ү -ү. мысалы соңғы кезде халықтың астығыз, орналасқан жерлер немесе кішкене елді мекендерге көп ірі көліктер жүрмейтін жерлерге ол жердегі жолдардың жағдайын қалай жақсарту болмаса оларды қалай жылдамырақ жақсартып жағдайын жақсарту деген ә, сұрақ қаралып жатыр соған байланысты соңғы кезде мына жаңа технологиялар қолдану арқылы ә, жеңіл көліктер көп жүретін жолдарда ә, мына жаңа технологиялар қолдану арқылы жылдамырақ жөндеу механизм тетіктерін іске асырып жатырмыз ол мына солтүстік қазақстанда мына батыс қазақстан облысында жергілікті жолдармыз. ауыл мен ауылдың арасын жалғастыратын жолдарда бағасы төмендеу Ө, жылдамырақ салынатын технологиялар қолданылып жатыр осы мәселемен, ә, мәселе проблема шешу осыған келіп тіреліп отыр иә осы арқылы шешілеміз иә yeah, енді ә, барынша аз ә, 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 қызмет жасайтын жолды аз қаражатпен салуымыз керек ә деген иә yeah, сондай ұғыммен келіп mm -hmm. жақсы енді мені қызықтыратын бұл жоба біз білеміз осыдан бі төрт жыл немесе бес жыл бұрын астана мен бурабай арасындағы магистрал салынған яғни жалпы әлемдегі сол еуропалық стандарттарға сай ә, сегіз жолақты бұл жоба ақылы халық қанағат бағасымен де мен білгім келетіні өзін ақтады ма және ә, осындай практика басқа да, ә, жолдарға не енгізу мүмкіндігі бар ма mm -hmm иә мынағы екі мың он жылы осы астана мен бурабай арасындағы жолға ақылы жүйені енгізу жұмыстар жүргізіген болатын. сол кезде осы ақылы жүйені енгізу үшін жүйенің өзіне бір миллиард үш жүз миллиондай қаражат жұмсағанбыз теңгелей иә теңгедей жұмсағанбыз содан бері міне биыл бесінші жылға ауып бара жатыр бұл жол өзінің ə, ə, қабылдаған шешімнің дұрыстығын көрсетіп жатыр бағасы үлкен болмағанына болса да жылына миллиардтан астам қаражат әкеліп жатыр ол ақтау иә ол бүгінгі күні осы жолдың күтіп ұстауына толықтай ә, жақсы деңгейде күтіп ұстауына жеткілікті болып отыр иә yeah. сондықтан мына ә, бағаның төмендігі ол мына басқа елдермен ә, салыстыруға келмейді бізде Құхы. неге десеңіз біздің ә, біздегі жолдағы ол жолдағы тариф ол Ө, тартылған инвестицияны қайтаруға емес ол сол жолды күтіп ұстауға ғана жететіндей Ай. соған ғана, ғана соған ғана салынып отыр соған байланысты ол осындай төмендігі да егер де мына ондай жолдар мына жекеменшік ә, мемлекеттік әріптестік ә, бағытында салынған болса ол жердің тарифы басқа болатын еді ол онда ол жерден біз мына инвестицияны да сол арқылы қайтаруымыз керек та ол жерде ол төрт бес есе тариф қымбат болатын еді сондықтан мына ә, көп сұрақтар болады ғой мына салық төлеушілер айтады мына салық арқылы салдыңыздар осы жолды неге ол ә, ақылы болып жатыр деген иә әңгімелер айтады сондықтан біз айтатынымыз ол салынған да инвестицияға байланысты емес бұл тек қана жолды күтіп ұстау мына ә, көп өзіңіз айттыңыз мына үлкен қаражаттар мына инфрақұрылымға бөліп жатыр деп иә оны салып жатырмыз жолдарды енді оларды сол жақсы деңгейде ұстап күтіп ұстап жөндеп ұстап отырмасақ оны ертең төрт бес жылдың ішінде ол жолдарды қайтып жоғалтып алуға болады сондықтан мына салынған жолдарды Ө, жақсы деңгейде ұстау үшін Ө, осы бір Ө, жақсы ол қара, қаражат керек ол қаражаттың көзі өзі, осы мына ақылы жолдар енгізу енді мына нұрлы жол бағдарламасы бойынша біздер мына жиырмасыншы жылға дейін алты мың шақырымдай жолға Ө, ақылы жүйе енгізу жоспарланып отыр соған байланысты мына жаңа технологиялар қолданылуы мүмкін бүгінгі күні мына астана мен теміртау арасында жұмыстар жүргізіліп жатыр алматы -жүр мен қапшағай сосы алматы мен харгос арасындағы үш жолдың ақылы ә, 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 енгізу жұмыстары жасалынып жатыр жақсы саржан мырза рахмет сіз айтқан жобалардан біз жақсы нәтиже күтеміз келешекте құрметті көрермендер ә, бүгін мүмкіндігінше автомобиль жолдары бойынша сөйлестік басты проблемасын және келешекте қандай жобалар бар дегенге сіздермен болған тұрар жолмағанбетов сау саламатта болыңыздар